Ұлттық кәсіпкерлер палатасы мемлекет пен бизнес арасындағы сенімді көпір қызметін атқарады. Бүгін Ұлттық кәсіпкерлер палатасы өкілдерімен кездесу барысында үкімет басшысы Серік Ахметов осылай деп мәлімдеді. Алқалы жиында премьер-министр елбасы жолдау негізге ала отыра осы бастан шағын және орта бизнеске ерекше ден қою керектігіне тоқталды. Тиісті сала өкілдерімен өткен ашық пікірталаста өзекті мәселелерді бірлесе шешу жолы қарастырылды. Серік Ахметов Ұлттық кәсіпкерлер палатасы үкіметтің құзыретті әріптес екендігін жеткізді. Очень много вопросов у бизнеса есть. Бизнесте көптеген өзекті мәселелер бар. Сондықтан олардың ұсынысына бейжай қарамай, оларға қолдау көрсету керек. Біз елбасы жолдауындағы басымдықтарға тек осылай қол жеткіземіз. Мен атап өткенімде, бизнес қашанда тұрақты да сенімді болуға жет. Сонда барып біздің ойларымыз толықтай жүзеге асады. Сонымен қатар Ұлттық кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлерді мемлекеттік қолдау тетіктеріне тексеру жүргізу ұсыныстарын білдірді. Палата басқармаларының төрағасы Абылай Мырзахметов қаржыға қол жеткізудің әлі күнге дейін қиын екенін айтты. Қазірдің өзінде негізгі салалар анықталды және мемлекеттік қолдаудың барлық тетіктеріне тексеру жүргізу қажет. Кластерлік саясатқа қатысты белсенді пікірталас жүруде. Біз оған немқұрайлы қарамауымыз керек.